Газа секторындағы жағдайға байланысты ХАМАС ұйымының жетекшісі Яхья Синвардың көзі жойылды. Бұл туралы Израильдің сыртқы істер министрі Исраэль Кац хабарлады. Еврей армиясы кеше Газа секторының оңтүстігінде өткен операция барысында Синварды мерт қылған. Сахалдың ресми өкілі Даниэль Хагаридің айтуынша, Рафа қаласының бір ауданында үйге қашып жүрген үш террористі байқаған Израиль күштері үшеуінің көзін жойған. Қаза тапқан екі адам ХАМАС жетекшісінің күзетшілері. Айта кетейік, Израиль әскері тамыз айында ХАМАС қозғалысының бұрынғы басшысы Исмаил Ханияны өлтірген болатын. Содан соң Яхья Синвар осы ұйымның жетекшісі болып тағайындалған.